бұл енді күн шуағым деген тақырып негізі енді көп ақындардың өлеңдерінде кездеседі. Енді жас ұлғайып, мына өмірдің өзі қысқарып келе жатқан кезінде адамға бір жас кезіңде ол жақ бетін көбірек ойламайсың, а жас ұлғайғасын меніңше осы тақырып көп ақындардың өлеңінде ойларын ойына салған дүние ғой деп ойлаймын. Өйткені ауғанын ауысқанын күмбесінге сұм жүрек біледі ғой, білесің бе? Ей менің күн шуағым, мүмкіндік бер шығатын күндеріммен тілдесуге дейді. Бұл жаңағы өмірден сұрап жаңағы шығармашылық, бұнда тек қана жай ғана өмір емес, бұнда сол шығармашылық, өзінің ойындағы миындағы дүниелерді шығарып кетуге соған Құдай мүмкіншілік берсе деп меніңше осы тақырып жатқан сияқты. Сондықтан шынында да жаңағы шығармашылықпен айналысатын адамға өзінің жаңағы ойындағы миындағы көкірегіндегі жүрегіндегі жүрген дүниелерді шығарып кетуге Құдай мүмкіншілік берсе екен деп сыйынады. Сондықтан осы өлеңнің осы тақырыбы әрине әр адамды толғандыратын дүние. Ей менің күн шуағым,
ашымаймын, бәткенім таңшығаным. Талмат түсті тайдығыра көрмегейсі. Шығатын көндерімен.